Жамбыл облысының полицейлері қолдан құжат жасап, ел азаматтығын саудалап келген. Салдарынан көшқон полициясынан жалған құжат алған Қытайдан келген этникалық қазақтар санда бар да, санатта жоқ болып шықты. Төл құжат ретінде жүретін ықтияр хаттары 4 жылдан соң жарамсыз болып қалған. Екі ортада ел босқын болып шыға келді. Өйткені енді елімізде де жүре алмайды, еліне де қайта алмайды. Себеп жауапты мамандар құжаттарды саудалап жіберген. Бұл былық 4 жыл бұрын болған, осы уақыт бойы тергеу жүрген іске күні кеше нүкте қойылды. Қолдан құжат жасаған миграция мамандарының алды 4 жыл, соңғысы 3 жыл 6 айға бас бостандығынан айырылды. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің баспасөз қызметі таратқан ақпарда осы жыл аралығында Қытай асып келген азаматтардың ықтияр хаттары жарамсыз болып табылды.